О, бомждар келатыр. Беттерін көрсетіңдер. Көрсетсей. Жандарым. Йоу, бәріңе сәлем. Бүгін бізде қонақта Маулен, Маулен, Алинор, Әлімжан, Шәкәрім және де мен, достар. Так, бүгінгі видеоға қош келдіңдер. Бүгін бізде қонақта ең көп просмотрлары бар адамдар, Қазақстанда болмаған контент жасайтын адамдар, прямой эфирларында көп адам отыратын адамдар. Ол бізде үтіктер. Салам алейкум, көріш. Эй, бәріңе сәлем, достар. Я, қайтадан мен көріспегелі біраз болып қалды, достар. Сағындыңдар ма? Я. Жоқ. Я. Мені өлтірмекші, достар. Бәріңе сәлем, достар, қалайсыңдар? Сіздермен бірге мен Айшуақ. Қой. Бүгін, достар, бізде көптен күткен лайфхак видеолар, достар. Короче, достар, менде уже қазір заметкимда примерно 10 шақты лайфхак бар, достар, и біз қазір соның арасынан таңдап түсіретін боламыз. Сендер сразу лайктарын басыңдар, достар, арнамызға тіркеліп, және де каналға 300 мың подписчик етсек, және мына балдардың да инстаграмына тіркеліп кетіңдер. Ссылкаларын бәрін описанияға қалдыратын боламын, достар. Бізде қазір, достар, лайфхактарға арнап заттар алдым. Енді соның бәрін қазір тексеру керек. Бұл жерде бізде еще көп лайфхак, достар, қазір кухняда түсірілетін болады біздің. Осындай енді. Мынаны қараңдар, мынаны қараңдар. Тұрмайды. Бізде уже келе жалып, достар, иә. Кухнямыз заттарын бәрін жеп жатыр. Қайсысын жейсіңдер? Жейсің ба? Жыл, жей бер смело. Так, бізде, достар, лайфхак. Йо-йо-йо, достар. Ореодан торт жасаймыз. Бұл лайфхакта білетіндер бар ма, жоқ па, комментарий жазып кетеміз, достар. Қазір деген Ореодан торт шыға ма, шықпай ма? Қалай ойлайсыңдар? Так, бұны біз ше? Шығады. Шыға ма? Шықпайды. Шығу керек, тоқтатып қосай. Сен заманнан кейін шығады, шықпайды. Кезінде айтамыз, ә? Так, мынаны, короче, шығады, шығады. Осылайынан істейміз де, микроволновкаға саламыз. Болды ма? Иә. Аласың ба? Жұмыртқа. Жоқ, ондай сүт жоқ. Қуасың ба? Шықпайды. Жұмыртқа қосу керек. Жұмыртқа жоқ, жұмыртқа қоспаған мен көрген лайфхакта. Е, сен қуасың ба? Ананы әше салсаң, әше ысиды болды ғой. Дым болмайды ғой. Көреміз. Сен логикаң зор ғой. Муви шықса, иә? Торт шығатын шығар. Қуасың ба? Жоқ, андай мен көрген видеода андай кәдімгі торт сияқты андай болып шыққан. Е, оған жұмыртқа қосады. Жұмыртқа қоспады. Мука қосады. Мука да қоспады. Сүт қосады хотя бы. А, екіншісіне сүт қосып көреміз онда қазір. Давай. Иә. Қаяқтан аласың сүтті? Сүт бар ма? Үйде бар ғой. Жоқ дедің ғой ба? Жоқ. Тамақ. Так, достар, айтпақшы, сендерге лайфхак істеп жатқан үстіне тағы бір лайфхак көрсетейін. Керек емес адамдардан қалай құтыламыз? Мынау біз ойлап тұр деп тұр ма, не? Кеттік. Дайын болды. Ореоны майдалайсың да, сүт қосасың да, сосын разрыхлитель қосасың, сосын 2 минут қоясың, болды, шығады. Болды, көрейік. Е, достар. Дым болмады. Дым болмаған, достар, қараңдар. Конечно, сен басын істемейсің. Торт, е, тоқтасайшы. Мұжу керек қой. Мұжу керек қой, білем ғой. Анаға салайық та, бүйтіп қасып қойып. Е, алыңдаршы аналарды. Нормально? Что вы делаете, а? Достар, бізде екінші попытка. Екінші попытка емес, бірінші попытка істейміз. Так, мынаны аламыз да, қазір қаспен мышып тастаймыз, сосын разрыхлитель қойып, сосын шығарамыз ғой, короче. Иә, бубибай. Бубибай болады, достар. Еее, достар! Жүз сүт қоссаң майдаланады ғой бұл қазір. Майдаланады сүт қоссаң. Ериді де жейсің. Так, по идее, мынау жететін шығар. Ей, тоқта. Қосам. Анау финясын алсайшы. Қаймағын. Қаймағын. Болды, болды. Е, мынаның бәрін қосқан несі? Нормально. Әдемі болады. Так, бізде Қанша қосу керек? Ей, қуасың ше? Қанша қосу керек? Сонша қос. Үш ақ сал. 2 минутқа қою керек, ә? Иә. Болды, әке сал салайық. Нормально. Мынау қара жидкость та, судан ішіп көрейін бе? Болады ғой, по идее. Үш ақ сал ложка. Болады, болады. Чай ложка қоссаң болады. 2 минут па? Да. 2 минутқа қойдым. 2 минус later. Нені? Болмайды да. Жоқ, көреміз қазір, достар. О, ойма. Сүт көп дейсің ба? Иә. Нормально. Қараңдар, контент. Чака. Аузыңа, давай. Әлі! Қара, чака. Әлі! Чака. Әне! Өздерің балаларын беріп кетінде дайын болдың, дайын болмады ма? Дайын болмады. Дайын болды. Бірақ есінен тоқта. Не болған? Сүт. Тоқта. Болған. Болған? Болған. Болған. Кан попробуй. Так, бізге, достар, вилка керек. Қасық деш. Достар, қараң, кәдімгідей не, торт сияқтынан қараңдар. Көрініп тұр ма? Тоқта. Дұрыс сәл. Сосын да? Қажада. Кәдімгі шоколад. Өп Иә. Жеп көрші кәне. Нормально ма? Пирог қой, короче. Кәмдерші. Галочка. Қол қоясың. Кәм пирог еді. Беш көрші. Кәм пирог. Иә. Лайфхак. Қолым тиді. Қойсай. Лайфхак жұмыс жасайды, достар. Лайфхакқа плюс қоямыз. Сен болса не жақта отырып алып маған сүт көп деп әңгіме айтасың ба? Самолет келатыр, пойыз келатыр, ади, ади деп отырып еді. Жаным, берікші мынағанда. Мә. Алсай? Контент деген сен дата оңай істемейтін шығарсыңдар. Тез айтшы ол. Бұл видеода, достар, мынандай силиконовый қолмен адамдардың миын алдайтын болады, былайша айтқанда, достар. Өздерің көріп тұрсыңдар, және де бұл жерде, достар, адамдар өзінің қолын сезбей, керісінше силиконовый қол сезетін болады, достар. Біз енді осыны тексеріп көретін боламыз, кеттік ал. Так, бізде келесі лайфхак, достар, бағана видеода көрдіңдер, бізде бірақ ондай силиконовый қол жоқ, бірақ бізде, достар, мынандай перчатка бар. Қазір енді осыны үрлеп қойып қоятын боламыз, достар. Болады. Иә, достар, примерно осындай болды. Өз біз істеп аламыз. Примерно осындай болды. Баласың, баласың. Если что, былай төртеу алдым да ондай, достар. Нормально болады. Төртеу алдым деп қой. Қопал екенін біледі да. Қопал екенін. Айтшы тағы не бар? Өз аузын тиер. Так. Балта кесе айшы. Жоқ, балта. Пышақ мен сап тұрамын. Есіктің алдында тұр. Шығасың. Уайымдап кеттім ғой. Сезіліп отыр ма? Оны негізі сәл легкий нәрсемен істемей ма? Эй, перо. Мұхай ешкім істеп отырып қойды. Қарап, қарасай сен аған, қарап тұрсай. Қолынан шығып кетті рубашкасынан. Мен шошып кеттім ғой. Жоқ, көп істеу керек қой, Чака. Бірінші бір қолынан. Болмайтын ау, достар, мынау. Істе, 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 до конца, істе, до конца. Қойсай, жауып қойсай. Німесін деген ойлайсың? Болып отырмын. Істесе, істесе, Сезіп отырмын ғой. Сезіп отыр ғой. Сезіп отырмын деп отыра бересің ба? Не болды ал? Дым болмады. Короче. Сезілмей ма, не? Сезіледі ғой. Бірақ андай ғой, екі қол болады ғой, дұрыс па? И перома дейді да, андай касаниясы легкий болатын ше. Типа оны самовнушать ете аласың. Орман ма? Киіп алған сияқты. И сонымен бастайсың, сосын екеуіне де істейсің ғой. И мына жақтан істемей мынаны істейсің да. Сол кезде анау легкий тиеді ғой, оңай тиеді ғой, жай тиеді ғой. Мысалы перо болса ше, ұшы. Соны уже сезе аласың. Мынау слишком жесткий ғой, оны сезу үшін. Вообще ондай Үйге қолымсыз нәрсе да. Самовнушать ете алмайсың да ше оны мынаны. Кәне, мен көрейінші кәне. Маньяк, нағыз маньяк. Әкел, әкел. Бүйтеді, мынамен істейді да. Бүйтіп. Қолында сезіліп жатыр ма? Сезіліп жатыр. Ана қолында. Ей, құршай. Жағын ше. Тоқтаң, тоқтаң, қарап отырсаң, тыныш отырсаң. Ана қолын. Тым сезбедім. Ей, ол, короче, мынандай ғой. Типа мынау сен уже қолың деп ойлап қалған кезде ше, ұрады ғой, сен мына қолың тартып аласың да, бірақ мынау тұра береді де ше. Түсіндің ба? Ол қолым деп ойламадым. Ойламадым да, қолым деп. Ойласа. Көздері жақсы. Денелерін бостың да. Ей, көзім жұмсай. Ей, көз. Біз, конечно, не Жігіттер, қоямыз? тоқта, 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 тоқта. Жасайды, бірақ. Ей, жігіттер, тоқтаңдар. Мен мына қолым мына жаққа салып қояйын да, сөйтіп екеуі бірге. Сен қолды арамыз ба, балтамен? Қойсай. Жоқ. Біреуге түсіріп алсай. Короче, бізде келесі лайфхакқа, достар, 2 картошка керек и тиын керек. Бұл лайфхакты андай не ғой, в общем, 100 теңгені аласың, не? Не ол? Картошкамен 2 картошка жалғаймыз да, оған зарядка тығып телефонға тығатын. Жоқ, болмайды одан. Болмай ма? Екеуінің несі күші жетпейді біріншіден. Тек қана андай кішкене андай фонарик болады ғой, соған ғана жетеді. Ой, отырып барамыз. Физикада көрсетіп Физикада істеп тастағанбыз, не қылса. Мамикс көрмегенсің ба? 1000 лимонмен зарядтауға тырысады ғой. Иә. 1000 лимонмен бір телефон зарядтаймын. Ей. Боп, мақұл. Жасамайды. Андай кішкентай диод мындай шам бар ғой ше, сондай ғана. Кішкентай бір ақша. Картошканың күші ма? Иә. Сол жете ма главный? Жетеді. Лимонның күші жетеді. Зажигалканың несі фонаригін алсай. Онда бұл лайфхак жасамайды, достар. Біз бұнда жасайды ол. Жоқ, телефонмен жасамайды. Телефонға жасамайды. Оң қапталдан. World. Жоқ, мен көрмем, мүмкін сен емес. Оң қапталдан бізде, достар, Маулен Сәрсенов шығады. Ал сол қапталдан, достар, бізде Жұмаділов Әлімжан. Face to face. Реванш. Face to face, давай. Отыршы, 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 отыршы. Воу, воу, контентик пошел. Воу, воу, воу. Давай, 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 давай. Ойбай, айфон кетті ау, достар, айфон кетті ау. Нормально болады. Болды, короче. Бүгін бізде жеңіске жеткен оң қапталдағы Маулен, достар. Болды, болды, болды. Болды, жібер. Болды. Жеңіске жеткен, достар. Әлімжан қапталдағы. Бергел дейсің, а? Ал келесі лайфхакқа кеттік, достар. Жоқ, достар. Все, бізде, достар, келесі лайфхакқа. Бергел, бергел. Ей, достар. Мен үйіме келіп алып, мені қадайым деймін ана бала. Лайктар, 1000 лайк бассаң, 5000 лайк бассаңдар, Әлімжанды қадайым. 10000 лайк бассаңдар, Мауленді қадайым. Давай, 10000, 10000, 10000 бір қылсаңдар. Жалпы, біз мына жақта GTA ойнап жатырық. Білмеймін мына не істеп жатқанын. Жалпы осы. Міне, жағдайың қалай? Келесі лайфхак бізде, достар. Тұзбен қар жасау. Ей, балам. Ей, балам. Балам. Жалпы қандай машина бар екен? Аз. Аз ба? Аз. Мына ашуақтардың девайстарына обзор жасап кетейік. Лайфстектен веб-камера, микрофон, 2 монитор, клавиша осындай. Міне қызық болғандарға міне осындай мышка. Ютубында бар емес пе? Басқа мынандай коллекциясы бар. Ютуберге сразу білінеді. Ой, мына жақта, ё-моё, не бар? Не болып жатыр, не болып жатыр? Әне, жібердім оны. Ол қолымда. Бастадым. Енді любой. Дальше. Кто дальше? Шығарып тастаймыз, біз. Ұсташы қолын. Аяғынан ұсташы ананы. Ес, ұсташы. Естіп, естіп. Жауып қой, естіп. Қалай білсін деп. Так, бізде келесі лайфхак жөнінде, достар. Осылай ма, не? Естіп жатсың, әлім. Жапсын. Иди качайся. Так, бізде, достар, үшінші лайфхак. Мына тұздан, короче, қар жасау. Білесіңдер ме оны? Жасалмайды онша. Жасалмай ма? Температураны қараса. Мұздай су салу керек деп естігем. Мұздай су сүріп күресеміз. Я вольник, я борец. Мен жүрегім. Не болды? Жүрегім. Лайфхак жасамайды, достар. Оған жаңа памперстің несі ғой? Памперстің бір нәрсесі болады да ше? Жоқ, достар, тиктоктағы лайфхакқа сенбеңдер, тек бізге сеніңдер. Иә. Біз бәрін сендердің көзінше шынайы түрде жасаймыз. Тек Конорға сеніңдер, и Айшуаққа сеніңдер. Иә. Бізге. Келесі лайфхакқа, достар. Маршмеллоу лайфхакқа. Короче, достар, бізде келесі лайфхакқа маршмеллоу. Бұны, короче, микроволновкаға салса, үлкейеді деген тема. Керек. 1 минут қойып қояйық. 1 минут ұзақ қойды да. 15 секунд жететін жер. Қазір көреміз, достар. Жасай ма, жасамай ма? Күйіп кетпей ме? Иә, достар, иә. Үлкейіпті. Үлкейіпті. Тағы қоямыз ба? 30 секунд. Нұргелді, өткендегі лайфхактан кейін әлі лайк басып алғансың ғой сен. Бас дегенде бас. Димаш қана лайк басыпты. Вау, бэйби. Ох, ма, достар. Кәдімгі үлкен болды енді. Ереді ма? Жек көрейік. Как раз бешемізге бесеу. Сендерге YouTube бастайын деп жатқан адамдарға кішкентай болса да мотивация, достар. Мен ең алғашқы видеом түсірген телефон міне. Қосылмайды екен мынау қазір. Ал қазір түсіретін нәрсем өз достар мынандай. Сендер ойлайтын шығарсыңдар, типа, о, Айшуақтар әдемі жерде отырып түсіреді, олар да оңай деп. Мен де осындаймен бастағанмын, так что нормально. Иә, еще мынау бар. Андыр. Иә, болады, достар. Наушник алу керек еді. Наушник алғым келіп жүрсе, мә, достар, қандай наушник алсам болады екен? Наушник алу керек еді, жігіттер. Кімден артық наушник бар ма, маған подарить ете аласыңдар ма? Так, бізде келесі лайфхак, достар, бағанағыдай сендерге видеосын қосып қоямын, достар. Осылай қазір біз мынаның бәрін ертеміз да и трубочкамен үрлеп көретін боламыз, достар. Қоймайды ол да. Қойып көрейік, қазір тексеріп. Тексереміз. Сәл тұру керек примерно. 1 минут. Сковородка істемеймін. Біз бағана, достар, маршмеллоуды жоқ, асып кетеді. Маршмеллоуды неге микроволновкаға салған кезде дейді ғой. Телефон салған кезде екеу болып шығады екен. Білейік, достар. Карамель. Ё-моё. Ыстық па? Иә. Ыстық болады. Трубочкаң еріп кетпесін. Не, набиттен шығарасың. Еріп кетті мынау. Өртеніп кетпесін мусорымыз, а? Сәл жарыққа шығайық, может. О, шықты, шықты. О, достар, Ева лайфхак жасайды екен. Ева, достар, мынау деген кәдімгідей лайфхак жасайды анау. Мынаның бәрін қазір кім жинайды? Айшуақ жинайды. Жай сізі. Бірінде істейтін тірліктерің аз болса, достар, осылай ойнасаңдар болады. болады. Болды, жеп көрсей. Ата алмайсыңдар. Мен тек ақиқатты айтатын адаммын. Не дейді мынау, ренжіп қалған ба бізге? Датың бар да. Сәлем, ой. Мә, бәсе. Кешегі түнде сағат Көше 12. болды. Әу, кеше түнде сағат 12-ден 12 кеткен кезде қаншада болып ұйықтап болдың? Ұйықтадым. Не үшін ұйықтайтын сен? Доказательства. Үйіңде кім болды? Пруфы, аргументы. Атпай саламыз, короче. Ей, тоқта. Бірінші ол аспанға, екінші саған. Басынан, басынан. Комитет национальный. Қойшы болды. Айфон бар. Басынан, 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 басынан. Бұл нағыз өзімшілдік. Комитет национальной безопасности. Атпай саламыз, бірінші ол аспанға, екінші саған. Қазір жеп қоям пистолетті. Ас болсын, Али. Жеп қой, шал. Рахмет. Ой, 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 ой. Ысырап қылды. Шындық ғой мынау. Бұл не деген тәкаппарлық? А? Бұл менің ініме деп сақтап қойған бананым шығар, ықтан білесің. Қандай лайфхак істейміз, жігіттер? Наурыз арымен. А? Наурыз арымен. Иә, наурыз арымен. Құт береке әкеле берсін. Келе жатқан оразаға ниеттерің қабыл болсын. Нужно то, нужно это, нужно все. Біздің ютубта осы видеода қанша просмотр болады деп ойлайсыңдар? 70-80 мың болады деп ойлаймын. 70-80 мың? Иә. Кәдімгі асырып беремін. Қытайдың президентіне звондайын. Болды. Хоа. Пинчилин. Хо. Е, шеше. Е. Е, шеше, пинчилин. My lovely little lumps. Check it out. I drive these brothers crazy. Все, достар, мынаны қазір айналдырамыз, и бас айналған кезде резко приседание істеймін деп жатыр. Резко тұр, приседание, приседание. Алинұрды айналдырамыз. Ендігі кезекте Алинұр. Айналып болған соң ана телефонды зарядқа қою керек. Телефонды зарядқа қой, тұр. Давай. Тұр, тұр, тұр. Давай. Зарядқа қой. Қойса, қойса. Өзің айналасың ба? Не істейсің? Пинчилин. Пинчилин. Айшу. Давай, кет. Айшу, сен істеп көр. Ой, ана қарай кетіп қалады. Все. Болды. Әдемі. Давай киім ауыстырыңдар. Анекдот. Ауа райы тамаша болып тұр. Вай, какой красивый закат. Вай, Ершат ана күн жақта тұр ғой примерно, достар. Дейлин сол күн жақтарда тұрады батыста. Сен анекдот таптың ба? Іздеп жатырмын Гуглдан, Гугл. Бітті, достар, иә. Лайфхак видеоларда келе. Ей, тоқта, тоқта, қандай біткен? Әлі бітпеді видео, достар. Достар, біз лайфхак түсіріп жүрген жерімізден концертке кетіп қалдық. Ебан, яқта қырғын концерт болып отыр екен. Анекдот. Әлі білмей осы. Достар, супер! Ханшайымым. Бүгінгі мереке құтты болсын. Еркес маған апамызбен концертінде. Баласы, баласы қайда? Достар, достар, біз бүгін еңлікті кездестірдік. Сені іздедім. Оразаға дейін. Надевай свой модный лук и не знаешь подруг, пусть танцует. Достар, все, қайтып біз деген. Болды, адамдар қайтып жатыр. Қайту керек. Қазір бізде, достар, жолда отжимание істеу деген челлендж. Оны бізде жүзеге асырады Маулен. Жоқ, тоқта. Ал Маулен. Вот, приседание істеші, бір екі рет отырып тұр. Короче, достар, иә, енді точно бітті біздің видеомыз. Ұнаса лайктарын басыңдар. Қасында болған тағы да бағана көрсеткендей Маулен, Алинұр, Шәкәрім және достар Әлімжан, ол енді концертке келе алмады. Бірақ осы, достар. Давайте.